Жерорта теңізі үстінде апатқа ұшыраған мысырлық лайнердің сынықтары Александрияның солтүстігінен 290 шақырым жерден табылды. Жергілікті сарбаздар жоғалған ұшақ кейбір жолаушыларының заттарын да тапты. Мысырдағы ақпарат құралдарының хабарлауынша әскерилер сынықтарды жинап, жақын маңда іздеу жұмыстарын жалғастырып жатыр. Еске сала кетейік, Парижден Каирге ұшып шыққан Egypt Air әуекомпаниясының Airbus ұшағы кеше радардан жоғалып кеткен еді. Әуе кемесінде 56 жолаушы, экипаждың 7 мүшесі мен 3 қауіпсіздік қызметкері болған.